Шымкентте бір жасар бала қауызға құлап қайтыс болды. Оқыс оқиға 14-ші шілде күні сағат 22:00 шамасында Абай ауданы Қызылжар шағын ауданы Першінтөбе көшесіндегі жеке тұрғын үйде орын алған. Алдын ала болжам бойынша 2021 жылғы ұл бала ата-анасының қарауынсыз қалған. Айта кетейік, шілде айының басында 6 жасар бала да қауызға құлап қайтыс болған еді. Төтеншіліктердің айтуынша, мұндай жайт мегаполис бойынша соңғы 3 жылда орын алмаған. Ал қазір бір айдың өзінде 2 жағдай тіркеліп отыр. Сондықтан мамандар бассейнге барғанда балаларды 1 минутта көзден таса қылмауға шақырады. Дайында Шымкент қаласында 2 жасөспірім баланың бассейнде жазатайым оқиғасы орын алды. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті осыған орай сақтық шараларын еске салады. Құтқарушылар бар ресми жағажайлар мен бассейндерде және олардың жұмыс уақытында ғана шомылыңыз. Балаларға судың жанында ересек адамның қарауынсыз 1 минутқа қалуға мүмкіндік бермеңіз. Нәрестелер мен 5 жасқа дейінгі балалар анатомиялық ерекшеліктеріне байланысты суға батуға бейім болады. Олардың денесі мен салыстырғанда басы салыстырмалы түрде ауыр, ауырлық орталығы жоғары. Сондықтан олар бассейнде, теңізде, ваннада, тағы және тағы да басқа оп-оңай суға батуы мүмкін.